Назаровтың бұл сөзіне де сенбей қалдық. Себебі спорт саласының жілігін шағып майын ішкен белгілі журналистің бірі Рауан Оқас Ардақ Назаровтың әлем чемпионы деген өтірік деген ақпарат жариялады. Өте ұят. Америкада өткен жекпе-жекте жеңілгенін алғаш болып жазғандардың бірімін. Сол жекпе-жекте жеңдім деп Фейсбукке пост салды. Кейін менің жазбамды оқып, менің телефон нөмірімді тауып хабарласып, кешірім сұрағаны бар. Facebook парақшасын мен жүргізбеймін, бауырларым жүргізеді, солардың қателігі деп жылы жапқан әңгімелі. Мына сұхбатында 2 рет тең түскенмін, қалғандарында бәрін жеңдім деп тұр. Ардақ ағамыз жеке ойым, ешқандай да әлем чемпионы емес. Әртүрлі клубтар ол кезде белдіктер шығарып, соны сарапқа салатын, ортанқол спортшыны жеңіп, чемпионмын деп айта салатын болған. Мысалға, олай есептейтін болса, Қуат Найман 4 дүркін, Сабыржан Махметов 8 дүркін чемпион болады. Алғаш болып Американы бағындырдым дегені өте ұят. UFC болмаса да орташа бір лигаға барып контрактіге отырса бір сәрі. Бұл кісі виза алып, жертөледе 200-300 долларға төбелесіп келуді мүмкін ғой. Ол кезде қазіргіде YouTube жоқ, әлеуметтік желілер даммаған заман, сондықтан ешқандай дәлел жоқ болған соң, қарапайым жұртшылық батыр кім, чемпионы кім екенін анықтай алмайтын. Ардақ Назаров сол кезде хайып қуып, телеарналарға сұхбат беру арқылы танылды. Әйтпесе, Ардақтан бұрын Дәнеш ағаларымыз болды ғой деп жазады Рауан Оқас. Бір қызығы, Ардақ Назаровтың ақш-та, сосын Ресейдің бір бұрышында өткен жарыста жеңдім деген төбелестің видеосы YouTube-та бар екен, кейінірек жарияланыпты. Сол видеоға қарағанда Ардақ Назаров мүлдем жеңбеген, қайта жеңілген. Осы видеоның сілтемесі тарай бастағанда Ардақ Назаров жеңдім деген сөзін өзгертіп, тең түскем дей бастапты. Сондай-ақ Ардақ Назаровтың 2004 жылы Ресейдің Хабаровскіде өткен бір төбелесінде ресейлік комментатор Назаровты мамандығы оққағар, Назарбаевтың кіші қызы Әлия Назарбаеваны күзетеді деп таныстырыпты. Ну, по профессии он телохранитель. Он телохранитель младшей дочери Назарбаева, президента Казахстана. Әлбетте, ресейлік комментаторға алаңға шыққан спортшының өмірбаянын сол спортшының өзі немесе ұжымы береді. Ресейлік журналист мұндай сөзді ойдан шығармайтыны анық. Назарбаевты білсе де қыздарының атын жаттап жүрмейтіні айтпаса да түсінікті ғой. Демек, сол кездері Ардақ Назаровқа іс жүзінде болмаса да сөз жүзінде Әлия Назарбаеваның оққағары болып жүруі қатты ұнаған сияқты. Өйткені Назарбаев билігінің кезінде ол Әлия Назарбаеваға оққағар болмағанын жатып алып терістемеген.